Рассчитки, участковый инспектор. Сейчас просто отработки идут. Назвать свой участок. Цель нашей работы на своем административном участке проверить каждый дом, каждую квартиру. Инспекторлардың қызметі қауырт қазір. Қаламыздағы 408 бөлімшелік полицейдің түгелі өздеріне тесілі аумақты жіті тексеруге кірісті. Сақшылар әр пәтерді, әр аула мен қала сыртындағы саяжайларға бас сұқпақ. Сол арқылы жалдамалы тамдарда жасырынып жатқан мысық тілеулерді анықтауды көздеп отыр. Пресечение преступления, то есть выявление иностранных лиц, нарушения. Мәлімет бойынша Алматыда 85 учаскелік бөлімше бар, оның 13-ы Алмалы ауданда орналасқан. Әр бөлімшеде 3-4 сақшыдан қызмет етеді. Мәселен, 20-шы бекеттің инспекторлары шара басталғалы бері 12 тұрғын үйді тексеріп үлгерген. Нәтижесінде 30 пәтердің жалға берілетін әшкерелепті. Баспананы уақытша тұрақ еткендерді қатаң тізімге алып, орталық жүйеге енгізді. Бывает зачастую, что встречается квартирант. Пәтерлерін жалға беретін тұрғындар өте көп. Тіпті кейбірінде жеке кәсіпкерлігін растайтын құжаттарда болмай шығады. Біз ол туралы мәліметті салық департаменті қызметкерлеріне береміз. Біздің аумаққа 113 тұрғын егіреді. Әзірге тек 12-сін тексеріп үлгердік. Күдік тудырған азаматтар жоқ әзірге. Тексеріске бөлімшелік полицейлерден өзге көші-қон, жол сақшылары мен күзет қызметкерлері де тартылған. Олар бір айдың ішінде қаланың әр қапталын тінтіп шығамыз деп отырым. Ал пайдаға құнығып пәтерлерін бөтендерге оңай табыстай салатындардың көбеюі полицейлер жұмысын ауырлатты. Мәлімет бойынша қазір қаламызда 9428 адам бөлмесін жалға беріп күнелтетін көрінеді. Олардан түскен салық мөлшері 1 миллиард 86 миллион теңгені құраған. Алайда бұл тек кәсібін заңдастырғандары ғана. Былтырғы жылда алатын болсақ, 11-ші жылда. 11-ші жылы 1435 адам есепке қойылды. Жаңағы пәтерді жалға беру бойынша, қызмет бойынша 1435 адам. Биыл, енді мына 8 айтқына айтатын болсақ, 946 адам. Айта кетей, қалашын ойраңдап, жұрт берекесін қашырған қанды қолдардың дені сырттан келгендер. Сондықтан мамандар қала сыртындағы бақылау бекеттеріне де күзетті күшейтуді қолға алды. Дастан Селханұлы, Жүсіп Дәулетов, Алматы телеарнасы.